Боранға байланысты кеше Нұр-Султанда 123 жол көлік апаты тіркеліп, қозғалыс қиындады. Қосшы Нұр-Султан бағытында кетіп бара жатқан жолаушылар көлігімен 11 жеңіл көлік соқтығысып, күре жол бойында кептеліс пайда болды. Қазгидромет мамандары суық ауа райы алдағы 3 күн бойы сақталуы мүмкін дейді. Қазір елдің 11 аймағында қатты желге байланысты ескерту жарияланды. Кеше боран салдарынан Ақмола облысында 2 ірі жол апаты болды. Езжайте, ребята. Нұр-Султан Бурабай тасжолында Бозайғыр ауылы маңында 16 көлік соғылған, ал Қосшы қаласы жанында бір мезетте 10 машина зақымданған. Ауыр жарақат алғандар жоқ. Облыс аумағында қолайсыз ауа райы бірнеше күн бойы сақталады. 21 наурызда боранға байланысты бірнеше жол апаты болып, 3 адам көз жұмды. Оның екеуі 2019 және 2020 жылы туған балалар. 20 шақты адам түрлі дене жарақатын алды. Болжам бойынша алдағы күндері де қатты жел тұрып, боран болуы мүмкін. Қостанай облысының Арқалық қаласы мен Әулиекөл, Аманкелді аудандарының аумағында жолда қалған 52 адам қауіпсіз жерге жеткізілген. Медициналық көмекке жүгінгендер жоқ, бәрі дін аман. Шымкентте жол апатынан 3 адам қайтыс болды. Тағы 7 азамат ауыр жарақат алып ауруханада жатыр. Түнде Әл-Фараби мен Алматы айналма жолының қиылысында 3 автокөлік соқтығысқан. Оның екеуі жолаушылар тасымалдайтын көп орынды жеңіл көліктер. Соққының жойқын болғаны соншалық, көлік ішіндегі адамдар терезені сындырып асфальтқа ұшып түскен. Жарақат алғандардың ішінде екеуі бала. Жол апатынан көліктердің бірінен от тұтанып, өрт сөндірушілерді шақыртуға тура келді. Мереке күндері елде 100-ден аса адам қар құрсауынан құтқарылды. Оны 16 бала құтқарушылар елордадағы айналма жолда қалған 7 адам мен 2 баланы қалаға жеткізді. Қарқаралы ауданында 4 адам құтқарылса, Ақтоғай ауданында қардан 16 жеңіл автокөлік шығарылды. Ал Амангелді ауданында 4 жеңіл көлік сүйреп шығарылды. Автокөліктерде 19 адам, оның ішінде 2 бала болған. Боранға байланысты ел аумағында автожолдардың 46 учаскесінде, оның ішінде 26 автожол жабылған. Тек бүгін ғана ауа райының жақсаруына байланысты Нұр-Султаннан шығатын бірнеше жол қайта ашылды. Облыстық жедел штабтардың ақпараты бойынша блок бекеттерде 915 бірлік техника тұр. Төтенше жағдай министрлігі азаматтарға елді мекеннен шыққан кезде қауіпсіздік ережесін сақтауға кеңес береді. Каспий құбыры консорциумының құбыр жүйесінен шыққан ақауға байланысты қаралтын тасымалы уақытша тоқтады. Қазір осы жағдайға байланысты энергетика министрлігі мұнайды сыртқа шығарудың өзге тәсілін іздеп жатыр. Меншікті тілшіміз Жандос Темірғали тікелей байланыста. Қазір бізге жағдайды баяндайды. Жандос, сіз эфирдесіз. Қонысбек, қайырлы күн. Апатқа Қара теңізде болған дүлей дауыл себеп болған, екпіні секундына 35 метрге дейін жеткен қатты желдің салдарынан Каспий құбыры консорциумының Новосибирск түбінде орналасқан екі бірдей мұнай құятын станциясы істен шықты. Нақтырақ айтсам, танкердегі үшінші жабдықтың тірегі орнынан жылжып, екінші жабдыққа да зақым келген. Енді жөндеу жұмыстары жүргізу үшін мұнай тасымалы уақытша тоқтатылды. Бір айдың ішінде, мерзімнің ішінде осындай ремонтқа қойғызу керек. Енді жалпы КТК-ның мамандары айтып жатыр, қосалқы бөлшектер бәрі бар, ремонты болады, сол бір айдың ішінде жасап сала болады. Енді жалпы Қазақстанда қандай қиыншылығы бар? Біріншіден енді айтып жатыр, жалпы бәрі сарапшылар, бүкіл 80 мұнайдың экспорты, Қазақстанның экспорты сол КТК құбыры арқылы Батыс Еуропаға, шетелге барып жатыр. Қонысбек, осы апаттың салдарынан қаралтын тасымалы 300-ге дейін төмендеу мүмкін деген жорамал бар. Өткен аталған құбырмен 80% мұнай шетелге экспортталады. Жалпы былтыр Каспий құбыр консорциумы арқылы 60 миллион тонна мұнай сатылған, оның 55 миллионы Қазақстанға тиесілі. Қонысбек, жаңалық болса, ақпараттың алдағы санында міндетті түрде айтамын. Рахмет, Атыраудан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Жандос Темірғали.
Ресей Украинада 4 аптада 7000-нан 15000-ға дейін жауынгер жоғалтқан. Мұны НАТО Киев таратқан деректерге және барлау мәліметтеріне сүйеніп хабарлады. Ресей қорғаныс министрлігі Украинадағы әскери жанжал кезінде 498 адамның қаза болғанын соңғы рет наурыздың 2-сінде мәлімдеген. Соңғы мәліметке қарағанда Украина армиясы Киевтің маңындағы Макаров және Мошун қалаларын қайтарып, Ресей әскерін Буча, Ирпин қалалары маңында қоршауға алуға жақын. Украина тарапынан қанша жауынгер өлгені белгісіз, бірақ екі апта бұрын президент Владимир Зеленский қарулы күштер қатарында 1300 қызметкердің мерт болғанын хабарлаған. Қазір Ресей әскері оңтүстіктегі портты қала Мариупольді бомбалауды күшейтті. Әлем ақпарат құралдарының хабарлауынша қаладан 100000-дай адам шыға алмай жатыр. Кейбір бақылаушылардың сөзінше Украина армиясында қару-жарақ пен оқ-дәрі таусылуға жақын. Мәскеу болса, бұл жанжалға қосымша адам мен техника тартып батыстағы көршісін қайтсе де бағындыруға күш салып жатыр. Бельгия астанасы Брюссельде қауіпсіздік шаралары мейлінше күшейтіліп жатыр. Мұнда бүгін НАТО елдері басшыларының саммиті ашылады. Онда Украинадағы жағдайға байланысты әскери жаттығуларды жиілету, альянстың шығыс Еуропадағы контингентін күшейту және көбейту мәселелері талқыланады. Сонымен бірге саммитке АҚШ президенті Джо Байден де қатысып, Ресейге қарсы жаңа санкциялар пакетін жариялайды. Американың ұлттық қауіпсіздік кеңесшісі Джек Салливанның сөзінше, бүгін үлкен жетілік мемлекеттері де Мәскеуге қарсы санкциялар бойынша позицияларын үйлестіруге уағдаласпақ. Президент Владимир Путиннің мәлімдеуінше, Ресей енді өз газын дос емес елдерге рубльге сатуға кіріспек. Мәскеу мұндай шешімді Ресейдің шетелдегі активтері бұғатталғаннан кейін қабылдап отыр. Кремль басшысы айтқандай, көгілдір отын үшін рубльмен есеп айырысуға көшуге Ресей орталық банкі мен өкіметіне бір апта уақыт берілді. Қазақстан елшілігі Украинадан Польшаға тағы 7 адамды жеткізді. Олардың арасында 12 және 4 жастағы 2 бала бар. Елшіліктің телеграм каналы жариялағанда, ертең Польшаның Катовице қаласынан Қазақстан азаматтарын эвакуациялайтын гуманитарлы ұшақ жолға шығады. Ұшаққа отыру үшін ПТР тест нәтижесі қажет емес. Петропавлда апат болған жылу электр орталығының директоры мен бас инженері қамауға алынды. Естеріңізге сала кетейік, 20 наурыз күні алып мұржаның бірі құлаған еді. Бетон үйіндісінің астында қалып қойған жұмысшының денесін құтқарушылар 2 тәуліктен кейін ғана тапты. Іздестіру жұмысына басқа өңірлерден мамандар шақырылды. 38 жастағы әйел жылу орталығында машинист болып істеген. Марқұмның отбасына материалдық көмек беріледі. Қазір жылыту жүйесі қалпына келтіріліп жатыр. Апаттан кейін жұмысы тоқтаған 3 қазанды қайтадан іске қосылды. И почему это произошло? Неге мұндай жағдай болған сараптама анықтайды. Оның өткізілуін әділет министрлігі қадағалайды. Жалпы кәсіпорынның қазіргі жағдайына жан-жақты баға беріледі. Осы мұржаларды жөндейміз бе, жаңасын салу керек пе? Уақыт оздырмай шешім қабылдау қажет. Ұлыстың ұлы күніне орай қазақтың салт-дәстүрі Еуропада насихатталды. Бельгияда Қазақстан елшілігінде тұсаукесер той өтті. Шараны ұйымдастырудағы мақсат шетелдіктерге қазақтың салт-дәстүрін паш етіп, өскелең ұрпаққа ұлттық құндылықты дәріптеу. Қуанышқа ортақтасуға дипломаттар, қазақ диаспорасының өкілдері мен шетелдік меймандар қатысты. Аға буын өкілдері жиналғандарға атадан балаға мирас болған салт-дәстүрдің ерекшелігін түсіндіріп, маңыздылығына тоқталды. Мереке қатты ұнады. Менің де тұсауымды кішкентай кезімде осылай кескенде ғой деп қызығып кеттім. Өкінішке қарай бізде Америкада мұндай дәстүр жоқ. Сәби допты таңдады. Демек ол болашақта футболшы болады. Керемет. Әзірге айтарымыз осы. Ұлттық арна эфирінде 13:00-де жүздескенше.